орысша оқу керек. Малда, өнерде, ғылымда бәрі орыста тұр. Залалынан қашық болу, пайдасына ортақ болуға тілін, оқуын, ғылымын білмек керек. Оның тілін үйренсең, көкірек көзің ашылады. Абайдың 25-ші қара сөзі осыдан бір жарым ғасыр бұрын айтылыпты. Надандықтың жиегінде жатқан ұлтқа ұлы ғалым өмірдің шырағын көрсеткендей еді. Әрине, асыл сөздің мәнін біраздан кейін ғана ұға бастадық. Дұрыс екен ғой дедік. Еш кемдіксіз игеріп те алдық. Армысыздар, уақыт өте қазақтың көңілі жаңаға ауғанда ендігіде ағылшын деген бөтен елдің тілін игермекке талпынған жайымыз бар. Ол әрине бізге таңсық емес, бірер жылда балаларымыз үш тілде білім алмақ. Астана қаласының үркер атты балабақшасы. 4-5 жастағы бүлдіршіндер ағылшын пәнін өтіп жатыр. Эксперименталды түрде қолға алынған бастама көп ұзамай, жемісінде берерне ешкімнің күмәні жоқ өйткені сұраныс бар. Маус. Тиіс. Бала санайды. Әрбір заттарды атай біледі ағылшын тілінде. Сол бағдарламаға байланысты орыс ағылшын тілінде мамандар алдырғанда өздерінің бағдарламасын жазайды. Сол білім басқармасымен, білім жетілдіру институтымен, басқа да мамандармен бекітеп, сол бағдарлама бойынша істейді. Енді басқа тіл болғандықтан ба, балаларға ағылшын тілі негізі өте қызықты. Тез үйреніп алады балалар. 30 жылдай ғұмырын бала тәрбиесіне сарп еткен Раушан Қоржыбаева бұл жастағы балалар қаншалықты бөтен болса да кез келген сөзді, ұғымды жадына қадап жазып алатынын айтты. Тіл маманы да осыны пайдаланады. Тілді бүлдіршіндерге ойын түрінде үйретеді. Бала бақша келгеніне 2 жыл болды. 2 жылдың ішінде англыш тілі жақсы дамыды. Үйге келіп, бала бақшадан кейін бүкіл заттарды англыш тілімен атайды. Баламыз 3 тілде жақсы сөйлейді. Үлкен дәреже көрсетті. Биыл біз даярлық топтан бітіріп, мектепке дайынбыз деп 100% деп айтуға болады. 6-ға толып, 7-ге қараған Даниял биыл мектеп табалдырығын аттайды. Жылына бақшаны Даниял сияқты 150-200 бала түлеп шығады екен. Олардың бәріне түлер өтіп отырған 1-2 ұстаз. 2 ересек, бізде 2 ортаңға 2 даяр топ болды. 6 топ қой. 6 топқа бізге бір маман негіз жеткілікті. Енді барлық топтарды қамтып атсақ, онда маманды қабылдауға болады. Негізі бізде тәрбиеші болып істейді, ағылшын тілінің мұғалімі бар. Ол кісіні біз жаңағы мектеп алды, қысқа мерзім топ бар, бізде 2 шағын орталық оған жаңа жасын маған береді. Енді бізде көбінде өрлеу білім жетілдіру институты бар, онда жаңағы жас мамандарды біз көп жіберіп отырамыз. Бюджет ақша бар, экономиядан бөліп, мен өз тарапымнан жас мамандармен көп оқуға жіберіп тұрамын, олар болып жатса. Мемлекет басшысы 5 нақты қадам ұлт жоспарында білім беру саласы жаңа үйлестірілген стандартқа көшетінін айтқан еді. Бірер жылда білім беру 3 тілде – қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жүргізілу керек. Бүгінде сол бастамаға дайындықтар жүріп жатыр. Тілге шектеу болу мүмкін емес. Әркім өзінің тілінде сол мектеп сол тілде оқиды. Ал белгілі бір әлем деңгейіндегі білімге немесе баланың өзінің дамытыла оқыту шектеуіне бару үшін керекті, қажетті тілдерде білім алу бұл бүгінгі өмірдің талабы. Белгілі бір тілде білім алмайтын болсақ, ол белгілі бір тілде қарым-қатынасқа түспейтін болсақ, біз 21-ші ғасырдағы мынандай ақпараттық технологиялар уақытында, қандай жаһандану заманындағы жағдайдың барлығында да осы тіл арқылы, тілдік қызмет арқылы, қарым-қатынас арқылы біз ірі-ірі көлемді-көлемді істерді атқаруға тиістіміз. Астана қаласы білім басқармасының мәліметіне жүгінсек, 3 тілде білім беруге көшудің жоспары бар. Білім және ғылым министрлігімен бекітілген нормативтік құжатқа сәйкес, өткен оқу жылынан бастап барлық орта білім шаңырақтардың бастауыш сынып оқушылары үшін аптасына 2 сағат ағылшын тілі енгізілді. Келер жылдан бастап 5-пен 9-шы сынып оқушылары жаратылыстану пәндерін шет тілінде оқи бастауы керек. Ал қазақ тілі, қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихы, қазақ тілінде, орыс тілі, орыс әдебиеті, дүниежүзі тарихы сәйкесінше орыс тілінде жүргізіледі екен. Ол расында да қазақ тілін жетік біліп тұруы мүмкін, ағылшын тілін немесе орыс тілін игере алмауы мүмкін. Керісінше, ағылшын тілін жақсы меңгеріп тұруы мүмкін, қазақ тіліне, орыс тіліне келгенде
шорқақ болуы мүмкін. Бірақ ол адамның жеке қабілетіне байланысты әркімнің. Оған сен қазақ тілін оқыма, немесе орыс тілін оқыма, немесе сен тек қана қазақша сөйле, немесе тек қана ағылшынша сөйле, осындай ғана қарым-қатынас болсын деген қоғамда немесе белгілі бір нормативтерде олай жазылмаған. Әркім өзінің ұлтын, әркім өзінің менін сақтау керек. Мамандар баланың қабілетімен икеміне қарай бірқатар сыныптар жинақталып, тек солар ғана физика, математика, биология, химия пәндерін шет тілінде оқу мүмкін екенін айтты. Бәріне бірдей заң болмайды. Мектеп лицей, мектеп гимназия, немесе дарынды балаларға арналған әрбір оқушының өзінің қабілеті болу керек. Бірақ оған да қарамайды ғой біздің ата-аналар, немесе кейбір адамдар, жеке адамдар, әлбетте барлығының баласы жақсы болғанын қарай. Әрине, әркімнің баласы жақсы болу керек. Тек қана 4-5 алса деген. Бүгінгі күнде 4-5 алу деген баға, ол бір кереметтей қажеттілік деп ойламаймын. 4-5-ке жету мақсатында қандай жағдай бар? Қандай баланың бойында қабілет бар? Міне осыған мән беру керек. Қазірдің өзінде Астананың бірқатар мектептері осы әдіспен жұмыс істеп жатыр. Оқушылардың қалауы мен ынтасына қарай пәндер ағылшын тілінде оқытылады. Ол стандарттың жарқын бір көрінісі Назарбаев зияткерлік мектебі. Астана қаласы нөмір 66 мектеп лицейінің негізінде құрылған жазға тілдік лагерь. Елорданың 25 мектебінде осындай лагерь жұмыс деп тұр десек, мына жердің ерекшелігі тіл үйреткен мұғалімдер толық шетелдік. Қазақстанға бірінші келіп сабақ беру үшін олардың біріншіден мұғалім ретінде дәрежесі болу керек, және де өздерінің жұмыс тәжірибесі. Қазақстанға дейін біздің мұғалімдер Қытай, Эмираты, Португалия сияқты елдерде ағылшын тілін үйреткен. Яғни біздің мұғалімдердің басты мамандығы ағылшын тілі екінші тіл ретінде болып келетін елдерде сабақ беру. Біздің мектепте балаларға Назарбаев зияткерлік мектебіне дайындық өткізіледі. Сол университетке түсетін оқушылар болса, IELTS, TOEFL сияқты ағылшын тілі деңгейін анықтайтын және де нақтылайтын тест тапсырады. Сондай тесттерге, сынақтарға дайындықтар өткізіледі біздің мектепте. Лагерде балалар таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жүреді. Түске дейінгі 4 сағатта жеткіншектер сабақ оқыса, түс қайта ойынға беріледі. Лагерде қазір 40-тан астам оқушы жүр. Соған қарағанда жасынан балаға тіл үйретуді мақсат еткендер баршылық ал. Ағылшын тілі мен қатар қазақ тілін үйренгісі келетін көп ата-аналар орыс тілінде оқығандықтан қазір адамдарды бір балалардың алдында ұятты сезінеді. Себебі көп оқушылар қазір қазақ мектебінде оқиды. Ата-аналардың тіпті келетін не ағылшынша білмейміз, не қазақша сабақ көмектесе алмаймыз деп айтады. Сондықтан ағылшын тілімен бірге қатар қазақ тілін де іздеп келетін ата-аналар көп. Үш тілде білім беруге көшу үшін оған тиісті мұғалімдер де қажет анық. Білім басқармасының ақпаратынша, ұстаздар қауымында тілдік курстардан өтіп жатыр. Қазірдің өзінде бастапқы ағылшын курсында 56, ал тілдік қоры орташа болған мұғалімдер жалғастырушы топқа жіберілген екен. Яғни дәл сол алгебра мен геометриядан сабақ беріп отырған ұстаздардың өздері ағылшын тілінде дәріс беру үшін икемделген жайы бар. Үлкен ерекше жастағылар қазір зейнеткерлік жасқа тақаған адамдардың қызығушылығы бар, дей тұрғанмен ол кісілердің көпшілігі өзінің жасын ойлайды. Ал орта жастағы жас мұғалімдер бізде өте қызығушылық танытады. Қазақ тілінің мамандары Германия, Израиль мемлекеттерінде білім алуды қазір біз ұлттық академиямен және Назарбаев зияткерлік мектебі болашақпен бірлесе отырып, бірнеше адамдардың қазір арнайы сынақтан өтіп, іріктеліп, осы мемлекеттерден оқып келуіне мүмкіндіктер беріліп отыр. Бүтін тілде сайрап жүрген балаларға қарап қызығасың да. Мына жасында полиглот болса өскенде қандай шыңдарды бағындырады екен. Иә, тіл бүгінде үлкенге де кішіге де керек. Бір емес бірнеше тілге мұқтажбыз. Сол тілдермен бірге біздің ана тілімізде көркейе берсін дейік. Бүгінге осы, сау болыңыздар.